Егер сіз айнамен жұмыс істейтін болсаңыз, айнаны жабыстыратын болсаңыз немесе айнамен кесіп, кез келген бір бұйым шығаратын болсаңыз, сізге керекті силиконовый герметик ұсынамыз. Несі, дубайский производство, иә, шыққан, келген жағы Дубайдан келген. Әр нәрсеге қолданылады. Бұның түсі түссіз, жалпы түсі түссіз, универсальный, әмбебап, 100% силиконовый не герметигі. Одан кейін неге пайдалану несі, аймағы, бағыты өте кең. Мысалға, осы универсальныйды неге унитаз жабыстырғанға, айнаны жабыстырғанға, одан кейін ағашқа, жаңағы нені, айнаны ағашқа, металлға жабыстыруға пайдалансаңыз болады. Одан кейін автомобильді, қайықты, фургон, үйде клей ретінде де пайдалансаңыз болады. Эластикалық несін, қасиетін сақтайды, одан кейін тот басудан сақтайды. Бағасы өте арзан, бағасы өте арзан, даже оптовый